Бұл соңғы кездесу емес. Халықпен жиі жүздесіп, Бұқараның мұң-мұқтажын тыңдап жүрген Алматы әкімі Бақытжан Сағынтаев араға 3 ай салып, алатаулықтармен қайта жолықты. Алатау дәстүрлі өнер театрына жиналған жұртқа қала басшысы Алматы 2050 стратегиясын тәптіштеп түсіндірді алдымен. Кейін тұрғындармен ашық диалог өткізіп, сұрақтарын тыңдады. Оған қоса, туындаған түйткілдің түйінін тарқату үшін бірден тиісті басқарма басшыларына сол жерде тапсырма жүктеді. Алатау ауданының бүгінгі ахуалы қандай? Әріптесім Жадыра Омаржан тарқатсын. Бүгін жұмыс күні екеніне қарамастан Алматы әкімі Бақытжан Сағынтаевпен кездесуге алатаулықтар асыға келіп, жиын уақытынан бұрын басталды. Себебі барлығы өздерінің талайдан бері қордаланып, шешімін таппай келе жатқан өзекті мәселелерін жеткізуге ниетті. Шаһар басшысы әуелі тұрғындарға алдағы уақытта Алматыны қалай дамытатыны туралы айтып, бағдарламаны таныстырды. Стратегиядағы 7 бағытқа тоқталып, жобаны түсіндірді. Оған қоса шетсіз қала бағдарламасын қолға алғанын айтып, шет аймақтағы елді мекендердің еңсесін тіктеуге бар күш-жігерін жұмсайтынын жеткізді. 5 жылдың ішінде біздің жаңа Алматыға 800 миллиард қаржы керек. 5 жылға. Оның жартысын жеке кәсіпкерлердің, жеке инвесторлардың қаржысынан да есептеп отырмыз. Жартысын мемлекеттің есебінен. Оның ішінде республикадан алатынымыз бар. Оның ішінде өзіміздің қалалық бюджеттен беретініміз бар. Міне, осы жаңа Алматыны бір қалыпты жүйеге келтіру, бүткіл мына жүйелі мәселелердің бәрін шешіп бітіруге бізге 5 жыл керек. Ізін ала әкім машық диалог құрып, тұрғындарды алаңдатқан мәселелерді біртіндеп тыңдауға көшті. Бірақ одан бұрын сұрақты қысқа және ұзақ мерзімге бөлу керектігін айтты. Себебі халық көтерген проблемалардың біразы тез шешілгенмен, қалғандары уақыт пен қаржыны талап етеді. Мәселен, көшені жарықтандыру, су және кәріз құбырын жүргізу, жол жөндеу және көгілдір отын тарту бір күнде шешілмейді. Дегенмен қала басшысы осында қойылған сұрақтардың ешқайсысы назардан тыс қалмайтынын жеткізді. Менің мәселем жол мәселесі. Мына былтыр осы жол мәселесі бойынша жасалды жол, рахмет, жартылай жасалды. Жаңбыр жауса батпақ болады, балшық болады, батат, аяқтарынан су өтеді. Сол жол бітпей жатыр. Томирис ауданы бойынша дұрыс айтып тұрсыз, алдыңғы құжат бойынша, проектный сметный документация бойынша сапасы жасалған 3 метрлік жолдар қарастырылған болатын. Қазіргі кезде біз проектіге өзгерістер енгізіп отырмыз. Көшенің кеңдігін фактически дейді ғой, фактически значениесі бойынша 5 метрлік көше болса 5 метрлік асфальт саламыз ол жерде. Сондықтан қазіргі кезде ол жерде жұмыстарды кішкене тоқтатып қойдық. Проект қазір корректировкадан өтіп жатыр. Кейін халықты толғантқан балалардың бос уақытын тиімдету мәселесі болды. Дүйімел әкімнен ауданда көптеп ашық және жабық спорт алаңдарын тұрғызуды сұрады. Яғни жеткіншектер демалыс кезінде қол қусырып жүрмей, қысы жазы спортпен шұғылданып өздерін дамытса деген тілек білдірді. Ұлжан 2 шағын ауданында балалар футбол ойнайтын, басқа да спорт түрлерімен айналысатын орын жоқ. 2 оқушылар сарайы жаңа Алматыда, біреуі Алатауда, біреуі Наурызбайда. Алатауда соғылады. Жаңа үлгідегі әдемі, іші толық жабдықталған, бүгінгі балаларға қызық. Далада сендерің деп жүрмей, қайта сүрге барып, әр түрлі нәрсемен қызықтанып, үйреніп, оқып, талпынып, сондай болсын деп, қаржында аямай жасап жасыдырмыз мына. Келесі жылы онда бастаймыз. Мәселен, өткен жолы кездесуде халықтың қойған жерді рәсімдеу бойынша сұрағының 80% оң шешім тапқан. Әкімнің алатаулық тұрғындармен кездесуі 3,5 сағатқа созылды. Бұл аралықта шаһар басшысына сауал жолдағысы келетіндер микрофон алдында ұзын сонар кезекке тұрды. Жиынға келген жұрттың барлығына әкімге жүгіну мүмкіндігі берілді. Ауызша сұрақтан бөлек жазбаша сауалдарды қосқанда 400-ге жуық шағым қабылданды. Барлық мәселелер бойынша сараптамалық жұмыстар жүргізіліп, нақты шешімдер қабылданады. Жадыра Омаржан, Влад Шишко, Алматы телеарнасы.